Жай адам дейік көз болса, бизнесменді айтамын, үшінші көзі болу керек. Теңгеге сенім жоқ па? Біздің теңгеміз әрине тұрақсыз. Қиыншылыққа көзқарасыңыз қалай? Қиын жолды ұнататын адамдар болады, мен солардың қатарында ба деп білемін. Мен қиыншылықтар кесірінен қорықпаймын, тек мен қасымда әйелім болса болды дейді. Сабырлық керек та. Елдердің жетістігін көп сұрама, қандай қиыншылықтан өтті, қандай қателіктен өтті. Батыс өркениетін алатын болсақ, ол жерде қателіктерді мақтан тұтады, ол норма. Қателік болмаса, адам дамымайтын сияқты да. Қиыншылықпен табысып әлі күнге дейін бірге келіп жатыр. Менің қиыншылығым менің мүмкіндігім. Өмірлік бір мүмкіндік басына топ етеді, соны пайдаланмай қалса бітті кетті дегендей. Көбінде ондай кедергілер сынып қала жатады, немесе бизнестен кетіп қалады. Қазақстан, Ресей, біз тікелей байланыстымыз. Қазір бізде соның зиянын көріп жатырмыз да, әсіресе мына санкция заманында. Халықтан ақша аламын емес, халықтың жағдайын шешемін деп. Шексіз соғыса беретін ол екі тараптың да ресурсы да шексіз емес қой. Ассалаумағалейкум ардақты ағайындар, Тенші арнасына қош келдіңіздер. Бүгін Даму бизнес кәсіпкерлер одағының Даму Толқысының кезекті саны. Бүгін бізде қонақта Амал Букус баспаханасының иесі және Forbes журналының бас редакторы, бизнесмен, өзім мойындайтын үлкен журналистердің бірі Бақытжан Бұқарбай мырза. Қош келдіңіз. Және бүгін бізде қонақта Coral Beauty клиникасының негізін қалаушы және директоры және VCM сервис компаниясының басшысы Мәулет мырза. Және Лауретек компаниясының негізін қалаушы және директоры Асхат мырза. Енді бүгін біз барлық тақырыптардың бәрін айтпайтын шығармыз, бірақ негізгі бүгін қозғайтын деген тақырыбымыз қиыншылық туралы, сәтсіздік туралы, қателік туралы қозғағым келеді, себебі әрбір жігіттің айтары бар деп ойлаймын. Сол себепті осы туралы кішкене әңгіме қозғасақ, көбінде қиыншылық болған кезде көп жігіттер айтып отырады, көбінде сынып қалады, көбінде босаңсып қалады. Осы жайлы алдымен өзіміздің қонағымызға сөз берсек, Бақытжан мырза, жалпы қиыншылыққа көзқарасыңыз қалай? Рахмет. Қиыншылыққа көзқарасым бір қалыпты деп айтуға болады, өйткені ол қалыпты нәрсе. Қиыншылықсыз өмірдің дәмі кірмейді дегендей, ол осы өмірдің ойын ережелерінің бір категориясы да, сондай қиыншылық деген менің түсінігімде. Сондықтан былай қиыншылыққа қатысты тіптен даже ойланбайды екенмін, өйткені былай бір ырғақпен кете бересің. Мен мектепте жүрген кезде мынау философияны көп оқыдым. Сол кезде философияның бағыт тармақтары көп. Ең көңілде қалғаны Рим империясы кезінде гүлдеген стоицизм бағыты бар философияда. Сол стоицизм өкілдерінің философиясы жүрегімнен орын тапқанда, стоицизм философиясы как раз осы тақырыпқа негізделген, қиындықтарды еңсеру тақырыбына. Негізгі көрнекті өкілдердің бірі Марк Аврелий, менің сүйікті авторым әлі күнге дейін. Оның «Наедине с собой» деген кітабы бар. Сол жерде бір жақсы ойды келтіреді. Егер дейді, міне жол бар дейді, жолдағы кедергі, жолдағы тосқауыл ол жол дейді. Оны тосқауыл деп қарамайды да стоиктар. Сөйтіп мән бермейді, кете береді. Еңсереді, немесе қабылдайды, немесе нәтижеге айналдырады, немесе тәжірибеге айналдырады дегендей. Сондай көзқарасым, былай сынып қалу, стресске шалдығу, депрессияға түсу деген жоқ. Түсінікті. Жалпы өзіңізде бір үлкен қиыншылық болды ма жақында, соны бөлісесіз ба? Қиыншылық болды, иә. Осыдан 2020 жылдың соңында бізді мынау туысқандарымыздың тарапынан кішкентай бір опасыздық, кішкентай деп айтуға келмейді, үлкен опасыздық болды. Бізді сыртымыздан енді жаңағыдай дұрыс емес әрекеттерге барып үйімізден шығарып жіберді. Бұрын соңды болмаған қиындық деп айтуға болады, өйткені бұндай опасыздықты әдетте жаныңда жүрген жақын адамдарыңнан көп күте бермейсің. Сосын бұндай нәрселер бірден болады да, оған сен алдын ала ескертіліп дайын болмайсың дегендей. Және сенің жұмысың бар, басқасы бар, және былай енді бір екі күнде босат дегендей талап қойылды. Мысалға біз айттық, жарайды таласпай ақ қояйық, қырылмай ақ қояйық. Жаңағы ағайынның азары болса да безері жоқ, бұндай деңгейге өзіміз түспейік дегендей уақыт сұрады, оны да берген жоқ. Мәселен, сондай бір үлкен бір қиын период болды, ауыр. Бірақ бұны мен өзім сынақ деп қабылдадым. Сол кезде ең алғаш қойған сұрақтарым бірі, бәрібір ойланасың ғой, не болып жатыр дегендей. Сол кезде бұл сынақ па, бұл жаза ма деген сұрақ қойдым өзіме. Өйткені енді бәріміз де періште емеспіз, бәріміз де енді тура жолмен жүруге тырысамыз, бәрібір пенде болған соң бәлкім жаза ма дегендей ой келеді да. Бірақ сол кезде мен жаза емес деп қабылдадым бұны, өйткені бұндай жаза алатындай мен ауыр бірдеңе жасаған жоқпын. Демек бұл бір сынақ болды. Демек сынақ болса, бұның артында тұрған бір сыйлығы бар.
Және егер осындай сыйлық болып жатса, егер жаратқан мені осындай сынақ жіберіп, мені в данный момент осындай қысқа аралықта аямай тұрса, онда мен өзімді аяп қайтем, онда бұл нәтижені алуым керек, бұл сынақтан өтуім керек деп еңбек еттім, сөйтіп қиындықты тез еңсердім. Сол бір жылдың ішінде үйлі болдық қой баспаналы қайтарып. Ол кісіні кешірдіңіз бе? Иә, мен бірден кешірдім, өйткені кешірмегенде мен ана сынақтан өте алмайтын едім. Бұл шарттың бірі де, өйткені кешірмесең, қуатыңның бәрін жеп қояды. Бүкіл қуатың сол адамға жаңағы ренжуге кетіп қалады, және де ренжіген адам ол реніш деген эмоция ғой. Эмоцияда жүрген адам ол дұрыс шешімді қабылдай алмайды. Және қуатын дұрыс жұмсай алмайды, нәтиже ала алмай қалады дегендей қателіктерге орнады. Сондықтан ең алдымен мен ойлаймын, адам ең алдымен өз ішін кешіру керек. Әрине, ол адаммен бұрынғыдай араласу деген жоқ, ұмыт болды, өмірімізден сызып тастадық. Бірақ реніш жоқ, ол адам жібере салу керек та, өйткені қуат ең алдымен өзіңе керек. Кешірмей өмір сүру қиын дейсіз ғой. Әрине, оны кешірмей не істейсіз өмір сүріп? Біз әңгімемізді қонақтан бастадық. Енді келесі сөз кезегін Асекеге берсек, Асеке, жалпы өзіміз жақсы араласамыз. Соңғы уақыттар мен естіп жүрмін, бір қатты қиын стрессі жағдай болған кезде, бана таудан секіретіміз спорт бар ғой, соған барып кеттіңіз, мен өзім қарап келгем. Әр адамның бір қиыншылықты бір бағындыру жолдары әртүрлі ғой. Ал енді өзіңіз бір қандай қиыншылықтарды бастан кешірдіңіз, оны қалай бір жеңу әдістерін білесіз, соны бір бөлісіп берсеңіз. Иә, қиыншылық өмір болса қиыншылық болады ғой. Ойлаймын, қиыншылық деген уақытша. Бәрі артта қалды ғой қазір, қиыншылықтың бәрі. Мысалы, ең бастысы әке шешең қасында болса, аға әпекең қасында болса, болмаса туыс туғаның, дос жараның қасында болса, қиыншылық болады, бірағында жеңіл болады екен. Жоқ, жоқ деп айтуға болады екен. Ең бастысы осы екен. Ал енді уақытша болған қиыншылық, қиыншылықтың бәрі уақытша екен негізінен. Ең маңызды жақындарың жанында болу керек. Жақындарың жанында. Ал қиыншылық деген не? Қиыншылық деген сен басқа елде қалып қалсаң, мысалы өз еліңде емес, басқа жұртта қалып қалсаң, жұртта қалып қалған дейді ғой мысалы. Сол жұртта қалған ең үлкен қиыншылық екен. Қасыңда ешкім жоқ, дос жараң жоқ, туыс туғаның жоқ болса. Ал қасыңда бәрі болса, қиыншылықтың бәрін жеңесің. Қиыншылық деген не ол? Уақыт жоқ қой бәрі. Уақыт жоқ. Сол бөлісетін, кеңес беретін адамдар жанында болған дұрыс қой. Бөлісетін адам болса ең басты. Жұбайың болса қасыңда. Жалпы бизнесте сіздерде көбінде бана тендермен айналысыздар, бағанағы сұраққа уақытқа байланысты көп мәселелер туындап тұрады иә. Сондай қиын жағдайда қалай өзіңізді бір шешесіз, сондай бір әдіс амалдарыңыз бар ма? Енді әр жолы әртүрлі әдіс бар енді. Бір екеумен бөлісіп бермейсіз ба? Біріншіден жаңағы спортпен, спорт болғанда жаңағы айттым ғой алдында, бір рет сәл қиындау болды. Жаңағы тренмарный спорт дейміз ба, не деуші едік, таудан секіргенбіз. Таудан секіріп біраз нервіні тараттық та, ертең бір ұйықтап тұрып жақсылапшы, соны ертең қайтадан жұмысқа кірістік. Қиыншылық дегенде, қиыншылықты бірінші жаңағы қиыншылықтың түбін табу керек, одан ары қарай шешу амалын табу керек та. Себебі сен қиыншылықтан қиыншылық болды деп сен бүркеніп жата берсең, ол қиыншылық жауа береді, жауа береді, проблема көбейе береді, үстіне тола береді, тола береді. Соны не үшін істеу керек? Жаңағы жапқан қарды, алғаш жапқан қарды сыпырып тастау керек, тағы бір қарды күтуің керек. Сонда сенің жолың ашылып отырады да. Қарды сыпырған сайын, алғашқы қарды сыпырып отырған сайын кейінгі қарда көбеймейді ғой, жолың ашық болады дегендей. Керемет. То есть бетпе бет келіп, уақытты да істеп бітіріп тұру керек. Иә, иә, солай. Керемет. Рахмет, Асеке. Жалпы біз Мәуліт мырзамен көп сөйлесеміз. Бір жылдың алдында бір әңгімесін айтып берген, жалпы сіздер бана кризис жағдайда, мынау девальвация жағдайында өте бір қиындықтар болды. Сол қиындықтарды бөлісіп берсеңіз, және сол қиындықтарды қалай шештіңіз, қалай осы бір үлкен көбінде адамдар мен сізден естіген кезде көбінде ондай кедергілер сынып қала жатады, немесе бизнестен кетіп қалады. Да, екі қолын бір жібереді да. Ал енді сіз керісінше екі есе, үш есе бағанағы объемдарды орындап, соны шештіңіз, жалпы осы туралы кішкене бөлісіп берсеңіз. Рахмет. Енді мынау кризис кезінде бізде өзі соңғы кезде кризис, мынау биологиялық соғысқа байланысты, мынау әлемдік деңгейдегі қазіргі мынау коронавирусқа байланысты көп сала аңсап енді қалды. Оған бәрімізге енді түсінікті, айтпаса да. Енді осы салада мен жаңағы бірнеше салада кәсібімізді жасап отырғаным ойын жаңағы халық бүткіл дүниежүзі тек қана мынау дәрі дәрмек, яғни денсаулық саласы, тамақ саласымен ғана болып қалды. Қалған саланың бәрі негізі енді өздеріңізге белгілі тоқтап қалды. Бұндай салада енді бізде мысалы үшін клиника бағыты болған соң өзіміздің жаңағы продукциямыз болған соң бренд, өзіміздің жаңағы бірнеше бағыт болғаннан кейін біреуі ақсаған кезде біреуі
balансты ұстап тұрады екен де бұндай жағдайда. Сол үшін халықтың жағы біз халықтан ақша аламаймыз, халықтың жағдайын шешем деп кәсіп істеген жағдайда бұл қиыншылықтар артта қалып бастайды екен. Сонда жаңағы ең кризис кезінде жаңағы көп салалы болған кәсіпкерлерге мен ұсыныс айтар едім. Ол бір сала ақсаған кезде бір сала сізді қорғап ары қарай қиыншылықтан алып шығуға. Өзі ықтималдықты көбейту керек қой біресе бизнесмен. Мүмкіндіктерді көбейту керек. Балансты ұстап отыру керек. Ал өзіңіздің бір осы уақытқа дейін бір үлкен қандай бір қиыншылықтар болды? Тыңдармандарға бір мүмкін қызықты болуы мүмкін. Соны бір бөлсеңіз, қалай шештіңіз, соның бір әдіс амалдарын жаңа шеке айтып өткен сияқты. Енді мен қиыншылықты кішкене бір үш кезеңге бөлгім келіп отыр. Семьялық қиыншылық, сосын кәсіптегі қиыншылық, одан өмірдегі қиыншылық деп бөлсем кішкене дұрыс па деп ойлаймын да. Енді семьялық қиыншылық, әр адам әрқандай семьяда дүниеге келеді. Біреуі жаңағы ауқатты семьяда дүниеге келсе, біреуі жаңағы әкім чиновниктердің семьясында дүниеге келеді, енді біреуі жай қарапайым халық жаңағы семьясында, яғни ауылдың қарапайым баласы. Ал енді жаңағы семьялық қиыншылық кезінде мен айтар едім, қандай қолайлы, қалай шешу деген сияқты. Генри Форд, естеріңізде білсе, жаңағы Форд компаниясының основателі, бұл жаңағы кішкене кезінде жаңағы гаражынан шықпай, бір темір төсек жинап, жасап отырады екен шұқылап. Сосын жаңағы қасындағы көршілері, жаңағы нелері бұл кісіні шынды ма енді есінен сәл адасқан, жаңағы кішкене дұрыс емес деп солай бағалайды екен де. Сонда жаңағы генерал Фордтың әйелі айтады екен де Фордқа, сіз мықты, сіздің қолыңыздан келеді, бұл міндетті түрде сіз бұны жасап шығасыз, міндетті түрде осындай көлік жасап шығасыз деп оны шабыт береді екен әйелі. Сосын ол шынымен жаңағы генерал Форд өзінің ойындағыдай көлікті жасап шығып, әлемдік деңгейдегі компанияның основателі, қазіргі Форд компаниясының основателі болып, әлемдік байлардың қатарына еніп отыр. Сосын күндердің күнінде сіз сияқты, бәкең сияқты журналист сұрақ қояды екен. Сіз егер де сол уақыт қайтаран айланып кеп, сол кеп қиыншылықтар қайтаран бастасаңыз, бизнесіңіз қайтаран бастайсыз ба, яғни кәсібіңіз қайтаран бастайсыз ба деген кезде Форд жауап береді екен. Мен қиыншылықтар келсе мен қорықпаймын, тек мен қасымда әйелім болса болды дейді екен. Сол сияқты балалық кездегі қиыншылық осы семьядағы жақындарыңызбен, әке шешеңізбен, бірге туғандарыңызбен семьялық қиыншылық сізге білінбей кетеді екен. Иә. Ал енді ары қарай өсе келе жаңағы кәсіптегі қиыншылық, өзіңіз айтқандай бір естігенім, кәсіптегі қиыншылық, мен айтар едім, қиыншылық жаңағы сізге беріп тұрған мүмкіндік екен, егер де дұрыс пайдалана білсеңіз. Яғни басқа біреудің қиыншылығын сіздің біліміңіз деп қабылдасаңыз, онда ол шынымен сізге қиыншылық, білім болып айланып келеді екен. Яғни осыдан мен 2015 жылы бизнесте үлкен, өте үлкен дәрежеде құлау болды. Енді ол құлауды қалай деп түсіндіруге болады екен, мен бір шамамен біраз сумаға мен кірдім. Кіріп содан 3 жыл бойы сот процесі болды менде. 3 жыл бойы енді менде энергия, жанымның бәрі, қасымдағылардың бәрі жаман энергия болды. Жақсы энергияны мен енді таппадым. 3 жылдай сотталысу барысында енді шыны керек, енді кәсіпкерлердің бәрінің басында бар жағдай деп ойлаймын. Ең соңында жаңағы жеңіліс табылды. Барлық мүмкіндіктер менің жағымда бола тұра жеңіліс табылды. Оған себеп енді тәуелсіздік сот жүйесі бізде енді болмады деп айтуым әбден болады. Иә. Сол үшін өте үлкен сумада құладық, ары қарай тұру өте қиын болды. Бұл кезде кәсіптегі қиыншылыққа маған үлкен көмектескені осы Алланың үйі, яғни мешіт. Бірден бір үлкен көмектескені, сондай кезде мешітке барып көп отыратын болдым, өз-өзіммен әңгімелесетін болдым, және жан-жағыммен қарайтын болдым. Яғни мешіттің алдындағы кісілерге менің өзімнің қалтамда қанша қаражат бар, жаңағы сұрап тұрады ғой, жерде бір кісілер енді қиыншылығы бар, қарап, соларға қарап өзімді бір басқа бір жақтан елестеттім. Бұл енді кәсіптегі қиыншылықтар осылай болып
şeşilip geldi. Şimdi ömürdeki kıyınçılıklar jenege, subjektifte jenege, sırtkı közgarastarmen bolup durdu. Jenege, tövizsizlik sot jüyesi, baska sırtka serge degi özünüzün jenege kıyınçılıklar kep tuğundadı. Osılay bir üç közenge bölüp özümdü kişkene. Өте қызықты, өте қызықты, өте тәрбиелі, жаңа тәлім алуға болатын әңгімелер. Жалпы соңғы уақыттары осы нарықта көп жүр. Жалпы елдердің жетістігін көп сұрама, қандай қиыншылықтан өтті, қандай қателіктен өтті, соны көбірек сұрсаң, сол пайдалы болады дейді. Сол үшін осы тақырыпты қозғап отырмыз. Жалпы жаңа қиыншылықтар айтылып өтілді. Қазір енді мен кішкене қателік туралы кішкене әңгіме қозғағым келеді. Жалпы мен енді өзімді алсам, әдетте қателікті өткізген кезде мен көбінде сол қателікті жазып қойғанмын. Тырсам. Жазып қойған кезде ана қателіктің қағаз бетіне түскендей болады, өзім жеңілдегендей боламын. Бір жылда бір рет ана қателік дәптерімді, журналымды ашып көріп оқып тұрамын. Әдетте көбінде қателіктер сен жазбасаң, оны бүйтіп көріп тұрмасаң, есіңе сақтамасаң, көбінде қайталап алуың мүмкін екен де. Жалпы енді осы туралы бір әңгіме қателік туралы көз қарасам, Асеке, жалпы қателік туралы көз қарасыңыз қалай? Қандай қателік? Қателік, әдет адамдар қателік өткізіп тұрады ғой. Сол кезде мысалы оны қателікті өзіңіз өткізуіңіз мүмкін, қол астыңызға бағанағы коллегаларыңыз өткізуі мүмкін, сонда қалай шешім қабылдайсыз? Оны мысалы қателік бір рет өткізсе жарайды енді, бағанағы жүйелі қателіктер де болып қалады ғой, оны қалай шешесіз? Осыған жалпы көзқарасыңыз қалай қателікке? Енді адам болған соң, кәсіп істеген соң қателік болады ғой. Қателіксіз болмайды ғой. Сен мысалы қазір бір жұмысшың бір қателік өткізсе, сен дереу оны жұмыстан шығармайсың ғой, дұрыс па? IBM-де бар ғой, IBM-де енді оқыған бір үзіндісін, IBM компаниясы бір жаңағы директоры үлкен бір қателік өткізеді екен компанияға. Сол кездегі мен қарағанда 30 миллион доллардай ма шығын әкеледі екен. 30 миллион доллар ма 3 миллион доллар, толық есімде жоқ, бірақ анда не жаңағы қарауға болады, әйтеуір үлкен шығынға әкелген екен. Соны жаңағы оның генерал президенті болады ғой, оны бірден жұмыстан шығармаған, қайтадан шақырып келіп тағы бір жұмыс берген. Сонда ана директор ойлайды, сіз мен осындай үлкен қателік өткіздім компанияда, не үшін мені жұмыстан шығармай тағы да одан да зор үлкен міндет беріп жатырсыз дейді екен. Өйткені ол жерде айтады, сен мен сені бір рет қателік өткізді деп мен сені қаншама жыл жаңағы тәрбиелеп үйреткен ғой, сол бойынша жаңағы сені жібермесем маған компанияға зиян, сен осыны істеп көр дегендей қылады екен. Мен енді әңгімені мөлшерлеп айтып отырмын, бірақ да толық емес ана жерде. Өздеріңіз көріп аласыздар. Жалпы идеясын айтамын. Бір қателікті өткерді, ол тәжірибелі болды деген. Тәжірибелі болды, тәжірибе болды да, келесі жол ол жаңағы сол қателік өткізген сомасынан 2-3 есе пайда әкеп береді екен компания. Бізде де болған жағдай, ол енді нақты реальный болған жағдай өзімізде. Мысалы тендерге отырып бір нөлдер қалып қап, жаңағы 3-0 қалып қап, мысалы үлкен сұмдық цифр болған ғой, шығынға батқанбыз. Енді ол тендерге жаңағы қатысты бастапқыға байланысты, ал ары қарай бастапқы жасамайды десе компаниямыз жаңағы черный список дейміз ғой, қара тізімдікке кетеді. Бәлем, 2 жылсыз жаңағы жұмысқа тендерге қатыса алмайды, ол тіпті үлкен шығын. Амал жоқ, сол жаңағы тиынға барып тауарды апарып бердік. Енді ол ең бастысы, мен ойлаймын, қателікті. Егер де компанияның сіз генералы директор жауапты адам болса, егер де сенімен бірге істеп отырған партнерің бар, жаңағы өзіңнен бірге жұмысшыларың бар, егер де қателік өткізсе, бірінші өзіңнен іздеуің керек. Ол кезде мен де айттым, бірінші қателік менен дедім, екінші қателік сізден деп айттым. Сол үшін жаңағы егер де жұмыс туралы қателік айтатын болса, қателікті өзің, жартысын өзің алуың керек. Енді жартысын емес, көбін өзің алуың керек. Одан анаға түсіндіріп айту керек, жаңағы қателік өткізген партнерің болсын, бірге жұмыс істеген жұмысшыларыңыз болсын, соның барып бірге ортақта шешу керек. Егер де кейбіреулер енді қателікті жібере берсе, енді ол енді дұрыс болмайтын шығар деп ойлаймын. Ол қайталанбау керек қой. Қайталанбау керек. Жалпы бірағында кешірімді болу керек, бірағында қателікті мойындатқызып, ары қарай ниетін дұрыстап, қайтадан жұмысқа кірісіп, алдындағы кеткен жаңағы зияндар дейміз ғой, сабақ алу керек. Иә, сабақ алып қайтадан пилотқа шығуға тырысу керек. Жұмыс жақтағы қателікті мен солай ойлаймын. Яғни қателік өткізуге кішкене рұқсат бересіз, оны қайталамау керек. Яғни бана қателікті өткізбей соншалықты қатты қыссаңыз компанияны, соншалықты өсу мүмкіндігі соншалықты аз болады ғой, өйткені қатты қысып тұрасыз ғой. Мәке, қателік туралы бір екі ауыз. Енді мен айтамын, қателік болмаса адам дамымайтын сияқты да. Себебі
қателіктіңіз және әртүрлі қайшылық болған кезде сізден қателік туындайды екен. Мысалы үшін қазақта оны бір ақмақалға сыйқын жаңылмайтын жақ, сүрінбейтін тұяқ жоқ деп айтады ғой. Енді қателік әр адамда ған болады, тек Аллахта ғана қателік жоқ деп айтамыз біз. Енді қателік туындаған жағдайда оның салдары жаңағы нәтижесіне әсер етпей тұрып алдын алып қалу керек сияқты. Мүмкін ол қаршақтан болар қателік, мүмкін сізден болар, мүмкін сіздің жұмысыңыздан болар, мүмкін семьяңыздан болар, әр қандай қателік. Себебі нәтижесіне шауып кеткен кезде ол кезде мүмкін ол кішкентай ғана қателігіңіз үлкен қателікке алып келуі мүмкін. Сол үшін әрқашанда қателік туындаған кезде ең бірінші ұстанатын ұстаным мен сабырлық. Сабырлық пенен жаңағы қателіктің нәтижесін дұрыс жолмен шеше білсе, мен ойлаймын енді қателік ары қарай үлкен іске алып бармайды деп. Қателігіміз аз болсын. Бәке, не дейін? Қателік туралы бірнеше ауыз тілек айтып жіберіңіз. Қателікке қатысты ойым дұрыс деп айтамын. Өйткені қателік ол әрекетке ұмтылған адамның көрсеткіші ғой, енді былайша айтқанда жанама бір көрсеткіші, да жанама бір нәтижесі қателік деген. Өйткені әрекетке жоқ адамның қателігі де көп бола бермейді. Демек ол сенің әрекетшілдігінің бір көрінісі, бастамашылдығының көрінісі деп ойлаймын. Ол сондықтан ол да бір ойын ережесінің бір бөлігі сияқты. Бізде мына әсіресе біздің қоғамда, посткеңестік елдерде, біздің тәрбие жүйемізде бәлкім мына қателікке түсінік дұрыс қалыптаспаған деп ойлаймын өзім. Өйткені батыс өркениетін алатын болсақ, ол жерде қателіктерді мақтан тұтады, ол норма. Қалыпты жағдай. Мысалға біз резюме жазған кезде де, есімде жас кезде группаластарым резюме жазғанда әйтеуір тек өзін мақтайтын жерлерін ғана көрсететін. Мен өзім көрмедім, бірақ естуімше батыста мәселен резюмелерінде өзінің жаңағы минустарына дейін көрсетеді екен. Өйткені ол жерде қателік деген құбылысқа көзқарас бір қалыпты түзу. Демек сен қателік жасасаң, сен әрекетшіл адамсың деп қабылдайды, сен бастамашыл адамсың деп қабылдайды. Егер сен бір нәтиже алу үшін, үлкен нәтиже алу үшін, сен бәрібір де шартты түрде бір оң қателікке бой алдыруың керек. Демек жұмыс беруші көреді түйіндемесінде, мынау 8 қателік жасапты ғой, демек мынау үлкен нәтижеге міне 2 қадамы қалды дегендей. Басқаша қабылдайды да қателікті. Сосын мынау Сонидің негізін қалаған Акио Моританың бір жақсы сөзі бар, өзімен айтын. Қателік жасауға болады, бірақ оны 2 рет қайталамау керек дейді бір қателікті. Енді бізде мынау жұмыста осы сөзге қатты мән береміз. Бәрібір енді жаңадан жасалып жатқан нәрсе ол қателікке орнуы мүмкін. Бірақ бір емес, жарайды мейлі 5 рет болсын, бірақ қазақ қоғамы ішінен. Жапондар қанша дегенмен тәртіпке берік, тапсырмаға берік қалып қой. Қазақ кішкене еркіндікті жақсы көреді, сондықтан бір емес 2 рет, 5 рет делік жарайды жаңа. Қателікті 5 рет қайтала, содан кейін қайталама дегенге кішкене біздің немізге сай. Бірақ соның өзінде кейбір кездері 5 ретке дейін күтпейтін моменттер болады. Мысалы, ол адалдық мәселесі. Бір кейс есіме түсіп отыр, біз бір мекемеге көптеген бірқатар жаңағы кітаптардың дизайн бәрін жасап беруіміз керек болды. Біз жұмыс істейтін дизайнерлер біледі. Біз мысалы интернеттен дайын сурет алмаймыз. Біз оны кәсібилік емес деп санаймыз да, адалдық емес деп санаймыз. Дайын нәрсені қойып, біз өзіміз миымыздан туғызып беруіміз керек. Өзі келісім шарттарда солай көрсетіледі да, ол адалдық мәселесі, бұл кәсібилік мәселесі. Және өзімізбен істеп жүрген сонда адал жігіттердің бір қатты сол ережеден тайды. Кейбір мәселелер болады да, егер адалдық мәселесінен бір сенетіп кетсе, сен жаңағы қиын жағдайға кіргізіп. Онда екінші рет қиын болады адалдық мәселесін қалпына келтіру. Вот сол кезде мысалы қош айтыстық, өйткені мен ананы байқамай қалғанда мен алдымнан суреттердің бәрін Google Image-мен тексердім. Сонда шығып тұр, ана жерден алған, мына жерден алған дегендей. Ол адал жол емес. Өйткені мінекей біз бүкіл мына нұсқаларымызды көрсетуіміз керек 2 күннен кейін. Енді ананы жігіттің мойнында 10 әдеби туындының мұқабасы болды, бірақ өз мойным алдым жаңа сек айтқандай. Ананың бәрін браковать еттім. Әйтпесе әдемі шыққан, бірақ кейбір элементтер ұрланғанда, оны жаңағы тапсырыс берушіге көрсетсең, ол ажырата алмайды. Бірақ ең бастысы өзің көріп тұрсың, өзіңнен аттауға болмайды да ол жерден. Сөйтіп айттық, мінекей кінә толығымен менікі, дизайнермен сөйлеспейді, ол менімен сөйлеседі. Біз мінекей жаңағы тапсырыс берілген жаңағы 10 шақты кітаптың
üçten biri мінекі үлгермедік дедім. Өйткені мынандай жағдай болды. Ішкі мәселеміз, кінә толық өзімнен дедім. Сөйтіп кешірім сұрап, жаңағы уақытын етіп, адал жұмысын қойып бердік дегендей. Бірақ ары қарай жұмыс істеген жоқпыз. Сондықтан қателік былай ғой, қателік егер жаңадан бірден істеп жатқан адам болатын болса, қателік норма. Ол өткен ол жолды өткен жоқ адам. Оны түсіндіру керек, жаңағыдай мейірімділік таныту керек дегендей. Бірақ оны қайталай беретін болса, екінші рет қайталаса, бұл сигнал да үлкен. Өйткені ақылы бар адам, жаңағы санасымен қабылдаған адам алғаш ұрынған қателігін дұрыс қабылдады. Және де егер ол қателіктің туындау себебіне үңіліп, оны шешуге талпынса, ол қателігін тәжірибеге айналдырады да. Құнды. Ал егер оған мән бермесе, санасынан өткізбесе, жаңағы адалдығынан аттап кететін болса, ол екінші рет істесе, мен соны қателік деп қабылдаймын. То есть бірінші рет ол норма, өткен жолда әлі адам өтіп өткен жоқ, жүріп өткен жоқ. Мінекей қателікке бой алдырды, ол норма, ол білген жоқ. Бірақ келесі рет қайталайтын болса, ол білді, өткен тәжірибесі бар. Сол кезде екінші рет қайталанса, мен қателік деймін. Егер де жол бермесе, жаңағы сабақтар жасап, сабақтар шығарып, процедуралар енгізсе, ойланса, ол тәжірибеге айналдырды, ана қайталамайды. Сондай бір қасиеті бар да. Осыны атқару маңызды деп ойлаймын өзім. Бақша мырзаның айтқан тыңдап отырып, мен компаниядағы ғана қателіктер туралы шаралар есіме түсіп отыр да. Жалпы мен жаңа қызметкерлер офисқа келген кезде мен оларға айтамын, жаңағы үш басқыш болады. Бірінші басқышта сен көп сұрақ сұрауың керек деймін да. Қазір мына қазіргі сұрамаған сұрауыңды қазір үш айдан кейін сұрасаң, ана ұят. Қазірше бірінші басқышта сұрақтан да аймай сұра. Екінші рет қысқа уақытта сенің қателік өткізуге мүмкіндік уақыт. Бірнеше рет қателік өткізсең, біз оны кешіреміз. Ал үшінші уақыт ол бағанағы тиімділікті, бағанағы эффективностьті көрсететін уақыттарын деп жалпы бөліп отырамын. Ал енді жаңағы Бәкенің айтып отырғаны маған қызық болып тұр да, немесе осы қателік болсын, сәтсіздік болсын, екіге бөлімде осы сынақ не жаза. Оны жалпы қалай бөлуге болады? Қиындыққа қатысты айтылды. Иә, қиындыққа, иә. Сынақ немесе жаза. Мысалы, жаза болатын болса, сіз бұрын бір нәрсені енді пенде болған соң істеп қаласыз ғой. Бір нәрсені дұрыс жасамадыңыз, иә? Жалпы өмірде бәрімізде. Соны қалай ойлайсыздар? Жалпы өмірде бір нәрсені дұрыс жасамаңыздар, ол қайтып келіп сол қиындық ретінде өздеріңізге келе ма, жоқ әлде қалай ол? Бұл бумеранг заңдылығы бар дейді ғой, енді оны ешкім жоққа шығармады. Бәрібір де бір жерден сүрінесің. Бірақ бәрібір де егер сен саналы есті түрде өмір сүруге талпынсаң, меніңше көп жағдайда адамның ала жібін аттамайсың. Ол бәрібір сенің табиғатыңа жат болады да. Өйткені өзіңнің бағытыңмен жүресің. Тіптен айта берсе көп қой, мысалы тіптен адамдарды талқыламау сырттай. Уақытыңды, қуатыңды идея талқылауға жұмсасаң, мысалға көп проблемадан арыласың. Бәлкім проблемалардың 70-80% өз-өзімен жоқ болып кетеді да. Бәрі өзі кішкентай нәрселерден туындайды да, осында кішкентай кірпіштерден үлкен проблеманың жаңағы іргесі қаланады дегендей. Енді жаңа сұрағыңызға келетін болсақ, меніңше бұл ішкі өзіңнің даусыңмен сөйлескенмен бірдей шығар, оның бір нақты критерий жоқ қой. Критерий. Мысалға, немесе жаңағы от обратного дейді, via negativa мен қоюға болады. Бұл жаза ма? Жаза емес па дегендей да. Өзің былай ішінен жауабын тауып аласың жүрегіңнен. Өзің сезіп тұрасың ғой. Өзіңді алдай алмайсың ғой былайша айтқанда. Елдің алдына шығып, мысалға өзіңді әдемі көрсету үшін бір ақылды сөздер айтып, образ қалыптастыруға болса да, енді өзіңді алдайтын адам, меніңше ол алысқа бармайтын адам. Өзіңмен едене қалған кезде дегендей. Сосын енді қиындық мәселесіне келетін болсақ, бағана да айтып өттім ғой, қиындық қалыпты деп. Өзім қиын жолды ұнататын адамдар болады, мен солардың қатарынан ба деп ойлаймын. Мысалы, оңай жолды іздемейтін, жаңағы жеңілдің, ауырдың үстімен, жеңілдің астымен деген ондай емес. Мынау ерте де бір оқыған сөздер бар еді, Шарль де Голль деген 5-ші республиканың негізін қалаған президент Францияда. Соның әрдайым қиын жол таңдаңдар, қиын жолда бәсекелестерің болмайды деген бір керемет сөз бар да. Сосын қиын жол, қиын дегенде былай өзіңе проблема тауып алу емес, дұрыс түсіну керек та. Немесе бір оңай болатын нәрсені қиындату емес. Бұл жерде жаңағы осы жерде баланс сақтау үшін мысалға Окам деген философтың бритва Окама деген принцип бар, естулеріңіз бар шығар. Егер де дейді бір нәтиже алу үшін екі қадам жасау жеткілікті болса, онда үшінші қадам жасаудың қажеті жоқ дейді. То есть осындай нелермен баланс тауып аласың да. Жасап отқан кезде оны барып алып максимально қиындатуқажеті жоқ, бірақ қиын жолдан қашпау керек. Ол жерде мысалға өзінің берекесі бар да, қиын жолда да. Алдында бір интервью болды Мейірбек мырзамен, Шомбай университетінің негізін қалаушы. Осындай бір сұрақ келген кезде ол кісі айтты, мен
проблеманы жаным сүйет дейт те маң кегенде ар бир проблеманын арчагында сондай бир береке сондай бир кайыр турган сыякты ошол жерде кыйынчылыкты жеңип өтөм эң соңунда бир жакшы нәтижелүү болом дейт жалпы энди жаңагы аңгемелериңиздин желисине караган кезде көбүндө табанды болсак қателікке мойымасак көбүнө жетістікке келетін сияқты бирок бир мен соңгу убакта бир шығарма окудум италиянын бир ғалым жасаган экен ол мыңдаған бизнесмендерге жетістікке жеткен өзінің көрсеткіші миллиард долларын асқан бизнесмендермен сөйлескен бірақ олардың барлығы қалай сен жетістікке жеттің деген кезде ешкім бағанағы қиыншылық деп айтпаған ғой мен қиыншылықты жеңгендіктен деп айтпаған қателікті меңгергендіктен деп ондай айтпаған барлығы айтқан удача дейді ғой анау сәттілік маған сәттілік болып қалды дейді де бәрі негізінен 80% сөйтіп айтқан жалпы осы туралы жалпы көзқарастарыңыз қалай негізі сәттілік удача жайлы қаншалықты бизнеске қаншалықты жетістікке осы қатысты жаңа бір сөз бар ғой соны кішкене былай бұрмалап келтірсе болады да мен сәттіліктің маңызы зор екеніне сенемін бірақ әдетте сәттілік қиындықтан қашпайтындарға бұйырады деп айтуға болады да соны келтіруге болады келтіруге болады иә өйткені ол сәттілік өзімен өзі былай топ беріп түсе қалмайды ғой адам әрекет етеді қаншама жаңағы қиындықтарды еңсереді дегендей сосын мәселен мынау қазір енді жаңағы таныстырып өттіңіз ғой Forbes-тың бас редакторы деп бұл көрінбейтін береке деп айтамын да сен алдын ала болжай алмайтын береке категориясынан да өйткені мысалға Forbes-тың шығарушысы Арман Жамерекұлы Байтасов мәселен осы журналды қазақша шығарайық соның бас редакторы бол деген тұжырымға келмес бұрын ең алдымен менімен танысты менімен не үшін танысты өйткені 2018 жылы журнал 20-дан шыға бастады 18 жылы мен жаңағы күнкөрістен кетіп байлыққа жет кітабын жазып сұхбат алып соны тез шығарып алып келгенде ол таң қалды қалай сен сұхбат мінекей алдың көп ұзамай кітап қылып шығарып әкеліп тұрсың дейді да сол есінде қалып қойған екен да оның сосын мына журналды қазақшалаймын деген идея ойына келген кезде басын қатырғанда жоқ міне бақытжан бар деді болды маған шықты то есть мен ана әрекетті жасаған кезде анандай жаңағы удача дейсіз ғой енді былайша айтқанда удача ғой Forbes-тың бас редакторы болған тарихта бірінші рет бірақ оны сен болжай алмайсың ғой мінекей мен қазір Forbes-тың бас редакторы болдым әлі шықпаған журнал бірақ жаңағыдай әрекет етесің қиындықтарды өтесің оны мына тәніңмен қабылдайсың жаныңмен қабылдайсың ол сен үшін қалыпты жағдай әйтеуір сондай удача ретінде жаңағы берекелер келе береді жаңа удача деп отқан былайша айтқан береке ғой береке береке көрінбейтін береке да береке мен солай қабылдаймын сәттілік өте маңызды бірақ алмапыс аузыма түс деп отыра берген болмайды осылай еңбек қиындықтардан қателіктерден өту керек әрине әйтпесе мысалға ешқандай әрекетің болмаса бар болғаны жаңағы телефоныңды әлеуметтік желіден шыға алмай жатсаң немесе жаңағы ставка тігетін болсаң айналысатын тірлігің осымен шектелсе мысалға берекең де аз болады да берекең жаңағы әйтеуір 10 рет ұтылып 1 рет ставкаң жүріп кетеді да примерно сондай формат ал шын мәнінде көрінбейтін қаншама көп береке бар да оны жаңағы қиындықтан қашпайтын қиындықты еңсере білетін адамдарға келеді деп удача көбірек жақындады дейсіз ғой иә сені жақындатады қиындықтар сәттіліктерге иә мен де қоса кетейін онда енді ойлаймын сол сәттілік деген жаңағы табысқа жету дейді ғой бір жағынан табысқа жету ол күнделікті жұмыс деп ойлаймын күнде сен таңертең тұрасың одан бір жұмыстар шығып тұрады ақырындап шығып келеді бүгін мындай жұмыс бар андай жұмыс сен ананы бірден жаңағы орындайсың үзіліссіз орындайсың ол күн сағаттап орындайсың күндеп орындайсың айлап орындайсың жылдап орындайсың ол жиналады иә жиналады сен мүмкін бір жылда нәтижеге жетуің мүмкін жарты жылда нәтиже жету кейбіреу 5 жылда жетуі мүмкін кейбіреу 9 жыл 9 айда жетуі мүмкін мысалы 10 жылда сол сияқты бірағында сен күнделікті жұмысты ойлаймын күнделікті жұмысты күнделікті әдемілеп бітірсең табысқа сен бір ақ қадам қалдың деп ойлаймын әрине иә сонда сіз үшін сәттілік мысалы таңертең оң аяқпен табалдырықтан аттап таңғы 8-ден кешкі 8-ге дейін осы жұмысыңызды атқарудың барлығы сіз үшін бағанағы сәттілікке сол сәттілікке апаратын жол сәттілікке апаратын жол күнделікті өз міндетіңді өз жұмысыңды бітіру жақсы ниетпен жақсы бағытпен бітіру деп ойлаймын сонда сен сәттілікке жаңағы бір қадам жақын боласың бір қадам жақын боласың керемет мәке сәттілік туралы сәттілікте енді аяқ астынан бір болған сәттіліктер мысалы болып тұрады ғой аспаннан алма түсіп деп болады ондай мен ойлаймын сәттілік қимылдан келеді деп ше сіз қимылдамасаңыз сәттілік қаяқтан келеді иә аспыс ауызға түс деген сияқты қимылға байланысты бір сұрақ қойған екен да бір енді жұмысын бастап кәсібін нөлден бастайын деп отырған адамға осы жұмысты бастайын ба бастамайын ба деп сұрақ туындайды ғой сосын ана кісі жауап береді екен егер де бастасаңыз бастамасаңыз
Onda bırak cevap bulat, çok deyin. Yani olmaydı, mümkün emes deyin. Eğer de bastasanız, iki türlü mümkünlük var. Bolat, bulmaydı deyin. Gördünüz mü? Sonda yani jayağı kıymıl o sätilikten bastıladı. Yani siz kıymıldadınız. Bu biznesde jayağı jayağıdan bastağa kıymıldabildiniz. Onda siz mümkün elü-delü jayağı bolat, bulmaydı deyinge siz mümkünlük tutturabildiniz. Deyip aytkım geled. Sätilik sonun içinde dur. Kerimdir, öde durs. Жақсы философия. Қазір қиындық дәл қазірдің өзінде болып жатыр негізі. Бір жағынан пандемия бар. Пандемиядан кейін бағана қаңтардың қатаң оқиғасы болды. Жалпы енді бизнеске қараса қазір енді Ресей мен Украина бағана қақтығысып жатыр. Оңай кезең емес. Жалпы осы қиын кезеңде бизнестеріңізді қалай жылысып жатсыздар, қалай бетпе-бет келіп жатсыздар, қандай әдіс-амалдарды қолданып жатсыздар жалпы дәл қазір. Осындай қиыншылық әр қиыншылыққа қатарлас параллельный жаңағы орайда бар да. Ол сенің көзің мысалы адамда екі жай адамда екі көз болса, бизнесменде айтамын, үшінші көзі болу керек. Оны басқа жаңағы не дейміз, басқа жақтан көре алу керек. Астарын білу керек. Астарын білу керек, иә. Кейде ойлаймыз, осы ой бәрі қарап тұрсаң, ой пандемия болды, былай болды, қиыншылық. Мындай соғыс болып отыр, ана болып отыр, мынау болып отыр, дүние жүз дағдарыс болып отыр дейді де. Ол үйтіп birinci ol solay aytkan adam o psikoloji jaktan biznesmen bolatmasa psikoloji jaktan o zor jengledi. Mabrut sen sonday kinçil kursun o sonday kinçil bojasa başka kimil jasak başka bir yol tavuğun adis noyla vurukta. Sosyal cem biz burunga kalptı cumhurumuz istekil jatırmız. Oylem kat tesir bolan yok dep. Burunga kinçilimiz burunga kinçil kaboptur. Burunga tavusumuz burunga tavus kaboptur. Kinçilik ben tavus elgü gündeyim bir gekil jatır. Бұрын енді бұрынғы қиыншылық аз болуы мүмкін, қазір қиыншылық көп болуы мүмкін. Бір үлкен мен кішкененің парқы қана бар да. Оны шешудің әдісі де жаңағы көбірек амал қолдану, бұрын кезде азырақ амал қолдану деген сияқты. Сол ғана. Қой үстіне боз торғалай жұмыртқалаған ондай бір сәтті күтудің қажеті жоқ дейсіз ғой. Сол қажеті жоқ. Тек қана мен айттым ғой. Таңның атысымен күннің батысымен батысына қарай жұмысын істейді. Еңбектеніп. Енді сөзсіз 5-6-та тұру деген емес, кейбіреу 9-10-да тұруы мүмкін, бірақ да 9-10-да демалуы мүмкін. Дұрыс. Бірақ да сен қимылыңды тоқтатпауың керек. Қимылды тоқтатпай, өзің дұрыс деген нәрсенің ниетіңе көңіліңе қарай жағып тұрған нәрсе болса, істей беру керек ары қарай. Малың болса, жаңағы таңертең сол бұрынғыдай малыңды шығарып, суарып алып кел. Мен ойлаймын, мысалы егістік егесіз ғой. Егін еккен кезде, егінді екпей, суармай, қарамай, баптамай мысалы, ол бидай саған өнім бере салмайды өсіп. Оны қарау керек, баптау керек. Ой, аспаннан өз жаңбыр жауады, ана жер су болады, ана бидай өседі, или жүгеріміз өседі, өздігінен жеміс береді деген ол мүмкін емес. Оны күнде таңертең барып, өзіңіз баптау керек, уақыт бөлу керек. Кішкентай кезде егіншілікпен айналысқанбыз, азын аулақ енді көп емес. Әртүрлі нәрсе еккенбіз. Сол кезде күнде таңертең кейде түнімен жүреміз, су суарып, шөбін шөптеп күндіз. Қап бара боламыз әгі каникул кезде екі ай кезде соның күзде жаңа жемісін көреміз жемісін көріп жаңа бидай болсын басқа болсын өнімдерін жинап аламыз оған да түгел еңбек ал жақсы қараған адам ол кезде жақсы қарап ол кезде таңның атысы деп айтуға болады таңғы 5-тен түнгі 10-ға дейін істейсің ол кезде арасында демаласың жақсылап күн ыстық ыстық кезде сонда жаңа 1-2 ай жақсылап қараған соң ана жемісін береді ал дұрыс қарамаған адамдардікі жартылай өседі күйіп қалады или өспей қалады жаңағы уағында алмаған үшін сол жеміс аз болып қалады өте керемет жауап жалпы асекеңде қытай тілін жақсы біледі жаңағы жапон тілі болсын қытай тілі болсын жалпы кризис деген сөздің мағынасы веджи екі әріптен тұрады біріншісі қауіп қатер екіншісі мүмкіндіктер мүмкіндік деген иә алдымен қауіп қатер болады осыған төтеп бере алса артынан мүмкіндіктер болады осы бір тұнып тұрған философияның арты жағында үлкен бір не қорытынды бір ядро бар сияқты негізі мәке Енді жаңағы сіздің сұрағыңызға байланысты қазіргі кездегі бизнеске, кәсіпке қандай амал қолданып жатырсыз деп сұрапсыз ғой, иә? Енді қазіргі кездегі бизнес, мен айтар едім, мысалы, экономикалық сауатқа мысалы жүгіну керек сияқты, себебі қазіргі бизнес біз мынау әлемдегі алпауыт елдер сияқты доллар өндірмейміз, евро енді өндірмейміз, иә? Біздің теңгеміз әрине тұрақсыз. Оны мойындауымыз керек. Сол үшін әзіргі кезде кішкене қай елде тұрақтылық бар кішкене мынау сыртқы елдерге кішкене бизнесті мүмкіндігінше жайлап бастай берген дұрыс сияқты мысалы мен өзім жеке басым осы жылы сауди
Saudiya Arabiyanın bir kampanya niyeb atmış, pastab atmış bir ça. Niye o jakte buluyoruz? Sebebi o jakta traktlık bir, yekâ çayga çetelde başka valiyetimiz business çürküzüyoruz. Sol valiyetin bir ça yelge alıp girseniz. Birinciden sizden karajatınız tırahtı oladı. Ekinciden jayaga tengemen aybas kezinde siz utumdılık jağın jaksı paydalanabilesiz. Odan koyun en negizisi tırahtılık oladı. Sol üçün kazırgı ekonomikalık jağdayga baylanıstı, kazır körşülerimizde bilesiz aytpasa da soğusqa baylanıstı, onun içinde osu dünyası boyunca sanksiyanın içinde osu Orta Asiya өте үлкен экономикалық жаңа қиындыққа ұшырап жатырмыз. Иә, оның ішінде мынау жаңа Қазақстан, Ресей өте біз тікелей байланыстымыз. Сол үшін ойлаймын, осындай кезде ұшқырлықпен жаңа экономикалық сауаттылықты арттыра біліп, жаңа сыртқы әлемді кішкене көп зерттеуге сауаттылығымыз арттыру керек дейсің ғой. Иә, мен солай кеңес берер едім. Мәке. Мен ойлайм, экономикалық сауаттан бөлек саяси сауатты да көтеру керек. Өйткені бұл да маңызды дүниелердің бірі. Процестердің мән-жайын түсіну үшін халық болып. Мәселен, кейбір бізге қазір зиян тигізіп жатқан ұйымдар, факторлар ол сол халықтың кішкене саяси тұрған сауатсыз болып, сол кездегі биліктегілердің бір жақты шешім қабылдап кеткеннен болып тұрған, мысалы, Евразиялық одақ дегендерді алатын болсақ. Қазір бізде соны жанын көріп жатырмыз да. Әсіресе мына санкция заманында. Енді біздің кәсібіміздің объемдары сондай бір үлкен болмаған соң, әсерім былай қатты болды деп айта алмаймын, әрине әсері болады. Сосын біздің мына шығарып, жоспардағы дүниелеріміз басайын деп жатқан. Олар енді шығады. Қағазбен байланысты ғой. Қағазбен үлкен проблема болып отыр қазір. Сол енді дәмін көреміз да оның қаншалықты проблема ұшыққанын. Светокопия бағана қымбаттап кетті, ақ қағаз. Қағаздың бағасы қымбатты. Бұл үлкен проблема да, өйткені халықтың қаражаты азайған кезде, мынау кітап немесе өзін дамытатын басқа да инструменттерге жарататын ақшалары азаяды. Сосын осы кітап мәселесі приоритет жағынан бір 10-шы орынға, 20-шы орынға түсіп кетті. Өзі мысалға осылайда етті күнде жейді. Ет инфляцияға байланысты, курсқа байланысты өсіп тұрса әйтеуір қымбат. Кітап мысалы сен 3000-ға сатып кеттің, оны 6000-ге алмайсың. Оны алмай қояды. Сондықтан бізде мәселен жаңағыдай былайда үстіндегі маржамыз аз да, а мынау қағаз бояудың қымбаттауы ол былайда аз маржаны жеп қояды одан бетер. Бірақ сол қазір енді басқа жолдарын қарастырамыз, қалай жасауға болады деп енді екінші жартысында жасайтын шығармыз. Сосын бәрібір де үміт жоқ емес бар. Мынау бірдеңе тұрақталады ау дегендей. Соғыс аяқталады ау дегендей, өйткені соғыс енді чексіз соғыса беретін, ол екі тараптың да ресурсы да чексіз емес қой. Бірақ ол бітсе және бір қиыншылық пайда болады. Иә, қиыншылық пайда болады. Иә, бұл жерде мысалға өзінің қиыншылығымен шектелмеудің тағы бір жолы бақылау нүктесін ауыстыруда, мысалға тек өзінің нүктеңде қатып қалсаң, ол проблемаң ең үлкен болып көрінеді да. Егер де сен өзінің бақылаушы ретінде нүктеңді сәл ығыстырып басқа жерге қоятын болсаң, мәселен, өзіңді Украина халқының орнына қоятын болсаң, ол қиын да әлдеқайда. Оны мен салыстырғанда шүкір дейсің да, қазір болып жатқан нәрсе біз амалын табамыз, аспанымыз ашық, еліміз бүтін, ары қарай соған жұмыс істеп, күнімізді көре береміз дегендей. Мәке айтқан сияқты, мешітке барып, жүрегін тыныштандырып, сол себептен ғой, жаңа қатты қиындық болады, жүрегін тыныштандырып қалады деген сияқты. Өте қызық, жалпы осындай қиындық кезінде, кризис кезінде, негізі менің ойымша көп адам өзінің мына саласына, өзінің қызметіне көбірек көңіл бөлген дұрыс сияқты. Әдетте басқа мүмкіндіктер пайда бола бастайды ғой. Ал өзінің мүмкіндікте, өзінің бағанағы салаңа көбірек бөлсең жоқ дегенде өзінің компанияңда серіктесіңді құтқарып қалу мүмкін де. Одан артығырақ болса, сіз бірнеше есе бағана пайда алу мүмкіндік бар. Мысалы, пандемия кезінде елдер кітап оқу уақыты кітаптан сатып алу несі көбейе бастады, иә, ол үйде жатқанда, иә, үйде жатқан кезде кітап алады, оқиды, қайдан алады, жаңа амалбукстан сатып алады деген сияқты марафондар, иә, өзіңіз де көп кітап аласыз, бізден білеміз. Доллар неше болады десе, доллар көтерілген соң деп бір номері бірінші мәселе дейсің ғой. Теңгеге сенім жоқ па? Сенім жоқ па теңгеге? Сол үшін шетелде жұмыс істейік деп отырмын. Жаңа менің бір досым жаңағы 540 кезінде біраз ақшаны
Ана коркуп ауыстырып алган долларга энди 450ге түсүп отур дейт. Түс сүттүк кой. Менде де сүттүм. Энди амал жок энди ол энди эч ким алдан. Асыресе бул жерде осындай жагдай кездеши. Төтөнчү жагдай сыякты кой энди. Төтөнчү жагдай болду, пандемия болду, Украина менен Россия согушуп отур деген сыякты. Сабырлык керек да. Ар кашан асыресе өтө осындай шуккан кездеши. Бүтүп саскалыктамоо керек. Сабырлык керек да. Сабыр өзүң сабыр энди ишинде кобалжып турсаң да, сырттан да сабырлуу болуп көрүнүү керек. Мисалы, сизде жаңагы транспорт мен ойлосоздор го. Golden Bridge деп баары билет. Актау, Атырау болсун, Өскөмөн болсун, бүкүл Казакстан билет Golden Bridge. Сиздер сол кезде мисалы өзүңүздө кыйналдыңыздар. Ал компанияда, ар компанияда бир руханий адам болот. Мен ойлойм, Болотбек да партнер бар, эки адам. Экеңиздин бириңиз руханий адамсыздар. Рухани адам эгерде ана жерде сабырлык билдирмейт, сасқалақты ойбай, былай болды, сүйтті деп күнде жаңа кері жаңа информация беретін болсаңыз, жұмысшыларыңызда сасқалақта кетеді. Ойбай, мында тұрамыз ба, тұрмаймыз деп. Ойлаймын, сіздер өте жақсы жаңа қиыншылықты жеңдіңіздер. Сол ойлаймын, сол жаңа бізде де компанияда сондай жағдай болды. Былтыр білесіздер, жаңа таможняға байланысты біздің тауардың көп, көп мөлшері Еуропаға кететін, жаңа Қазақстанға келетін, Есенге келетін түгел мына Кытай жактан келет. Ага бүтөн. Кытайдан келет көп көп мөлчөр менин оюмча. Сиз де билесиз транспорт айтып. Сол кезде жаңа көбүнүн товары келмей калды, башка да болду бизнестеги жигиттер. Согон жаңагы сабырлык сактап, акырындап жаңа чечүү керек дейм жумушту. Биз өтө жакшы нерсе айтып атыр. Эмне сабырлык, табандылык тууралуу. Жалпы кыйындык кезинде, жалпы менин компанияда мисал келтирип отур, бизге өтө кыйын болду, өтө кыйын болду, абыйым түштү. Бирок ана нарыкта табан тиреп турсаңыз, жаңагы бир кызык бар го, жалпы мүсүн туракты туратын бир мүсүндөй керек сыяктанып, аны оң сол деп ориентир жасайтындайчы. Сонда жалпы нарыктын бул кризис кезинде 50% компания өшүп калат, не жабылып калат дегенде мөлчөр менен. А сол 50% компаниянын клиенттери туракты турган, табанды турган компанияларга келип кошулат экен. Негизи. Сол себептен негизи Асек айтып отурган табандылык, сабырлык и сасқалақтамау емді кризис кезіндегі бір адамдарға қажетті характер сияқты. Негізі өте жақсы. Мәке. Мен мысалы үшін жаңағы сабырлықты жалап кетейін. Сабырлықтыңыз Алла Тағаланың жаңағы имандылықтың белгісі деп айтады екен ғой. Енді қиыншылықты, қиындықты Алла Тағала сүйген құлына береді екен. Сол қиындықтан шыға ма, шеше ала ма, реттей ала ма деген сияқты. Сынақ деп, иә. Иә. Жаңағы сынақтан соң өткеннен кейін алдарыңызда жаңағы үлкен болашақ тұрды. Яғни өзі әр қандай адам былай психологистіктің айтқан кезде өзі бір проблема болады, иә, бәрімізде болады. Семьяда болсын, кәсіпте болсын, өмірде болсын. Сол проблемаларды шешу барысы сізді шаршатып жібереді. Бірақ сол шешілген кезде сол шаршаудың бәрін ұмытып кетесіз. Солай болады ғой бәрімізде. Бір моментте ұмытып кетесіз. Себебі анау шешілген кезде өзіңізде сондай бір жаңағы энергия өте жоғары деңгейде тасиды. Иә. Сол кезде сіз жаңағы көп жаңағы жоғарғы энергияңызды жақсы бағытқа қарай жұмсай білуіңіз керек екен да. Проблеманы қайтарын ойламай, яғни проблемаңыз шешілді ғой. Ары қарай проблеманы болдыртпайтын, яғни сол проблеманың алдын алатын, ары қарай жақсы өсетін, өнетін бағытқа қарай идеяңызды жұмсауыңыз керек екен да. Сол үшін мына жаңағы Джек Ма айтады ғой, менің қиыншылығым менің мүмкіндігім деп айтады екен. Сол бір сөзі маған ерекше әсер етеді. Менің қиыншылығым менің мүмкіндігім. Иә. Негізі мына қиындыққа қатысты сабырлықпен толық келсем, өйткені енді қиындық ол стресспен бірге келеді ғой. Қиындық бар жерде стресс, үздіксіз стресс жағдайында жүресің. Әсіресе қалаңда атыс шабыс болып жатса, соғыс болып жатса, еліңе мигранттар келіп жатса дегендей, санкция болып жатса, жаңағы саяси рисктер, экономикалық рисктер бәрін енді есті адам ретінде байқап, сезіп, талдай алатын жағдайда болсаң, стрессің көбірек болады да. Қайда бара жатырмыз, не болып жатыр, ертең тәуелсіздік алып қалмаймыз ба деген деңгейге кетіп қаласың да. Әрине стресс жағдайында жүресің, бірақ сабырлық та ол сол есті адамға келетін шығар. Өйткені түсінген адамға мына қиындық кезінде мен өзімнің тәжірибеме сүйеніп байқайтыным, бір жаратқан белгілер жібереді.
kıyındık bolup atadı o mısa ülken streste boldum әсіресе қаңтардан кейін қалаңда әсіресе ана 4 жасал 4 жасар қаза тапқан қыздың бейнесі кетпейді әлімен үлкен стресс ана 2019 жылы 5 қыз астанда өртеніп кеткендер 1 жыл стресс болып жүрдім мен өте қиын сәттерде оның барлығы қиындық кезде не істеуге болады неке аласапыран болып жатыр айналаң соғыс болып жатыр дегендей сол кезде бір белгілер жібереді мысалы өзінің кәсібін қиын жағдай кешіп жатса да сол белгілерді байқап үйрену керек деп ойлаймын мен ол белгілер мүмкіндік белгілері да мысалы бір адамдардың әңгімесімен келеді тыңдап отырсам бір кісілер хабарласады тыңдайсың ол кәдімгідей келіп саған мінекей мүмкіндік алып келдім деп айтпайды сен оны жаңағы сабырлық болған жағдайда ғана көре аласың ба деп ойлаймын да соны мысалы өзің сабырлығың жоқ күйіп пісіп жүрсің айтып жатқан мүмкіндік көрмей қаласың сен сабырлықтың маңызы сол жерде керек та яғни адамдардан байқайсың мынаны бүйтіп айтып жатыр мына бір белгі да ол мысалы жаратқан жіберіп жатқан сияқты көрінеді өзіме белгілер мына жақ болмаса ертең негізі мына сәбит деген досым бар сол баяғыда жастайымызда бір айтқан несі бар еді құмырсқаның мысалын келтіріп жаңағы құмырсқаға күнделікті ризығы бұйырған санасы бар адам адамдікі де бар ғой дегендей да сондықтан бірдеңесі болмай жатса ары қарай бірдеңесі міндетті түрде болады мүмкіндіктер шексіз баяғыда мен ойлайтынмын адамның өмірінде мінекей бір екі рет қана сондай бір өмірлік бір мүмкіндік басына топ етеді соны пайдаланамай қалса бітті кетті дегендей мен оны біраз уақытқа дейін қателесіп кеттім мүмкіндік күнде келіп тұрады шексіз көп шексіз просто даже адам пайдаланып үлгермейді оны көбісін көріп те үлгермейді толып жатыр да просто жаңағы сабырлық өзінің эмоцияларын басқарып жаңағы санаңды қосып былай оқи бастасаң белгілер өте көп өте көп белгілер белгілері белгілері өте көп сол именно ойлаймын жаратқан жібереді ғой осы белгілерді адамдармен келеді обстоятельствалармен келеді оқып отырасың да ананы қызық процесс негізі оны оқи алатын адам болу керек қой жаңа айтып отырсыз алла тағала бір осындай жақсы орайларға белгі не сигналдарды беріп отырады негізі береді мен оған 100% келісемін оны оқи алатын адамдар бар оқи алмайтын адам бар оны жаңа мәкең айтқан сияқты имандылыққа оны көрегендікке соған негізі көп байланысты болуы мүмкін саналылыққа негізі иә енді мысалға стресс қиындық болды анау болды мынау болды деп ол жаңағы күйіп пісіп мәселен ішіп кетіп жатса қалай көреді ол белгілерді дегендей да мысалы сонда сабырлықтың рөлі өте маңызды керемет жалпы осында теңсе арнасына келіп қонақ болып отырғандарыңызға рахмет жалпы сіздер отырған әрбір адам өз салаңызды ұстап отырған көп адамдарға жұмыс беріп налог төлеп менің ойымша қазіргі заманның батырлары сіздерсіздер сол себепті сіздер осы халыққа осы айналамыздағы жастарға үлгі болатындай кеңес беретін адамдар деп ойлаймын сол себепті өздеріңізге бір бір ауыздан сөз берсем жалпы жастарға халыққа немесе өздеріңізді бағанағы іштегі білген түйгендеріңізді бөліссеңіздер асеке сізден бастасақ енді жастарға туралы айтатын болсақ өзіміз де жаспыз ғой әлі жаспыз иә ақыл деп айтпай ақ қояйық енді пікір деп айтайық пікір иә жалпы енді бизнес жөнінде айтқанда енді алғашқы жұмыс бастайтын болса жаңа айттық қой сабырлық имандық сол керек иә біреуді көбірек тыңдау керек дегендей бір нәрсені көбірек қарау керек деген сияқты сол айтатынбыз одан кейін табандылық керек ең бастысы өйткені сен бір жұмыс бастап істеуі мүмкін сәтсіздікке ұшырауы мүмкін сен қайтадан жаңағы сабырлықпен ұстап табандылықты жалғастырып ары қарай жалғастыра берсең екінші жол үшінші жол болмаса келесі жолы бір нәтижеге жетесің деп ойлаймын соны жалпы айтады керемет рахмет жаңа бір қосымша сұрақ сұрай кетейін айып етпесеңіздер асекеден асекені жалпы айналамыздағы көп адамдар болыстың баласы деп айтып отыр ғой шынымен де болыстың баласы мен қазір бана кеңес беріп отырғанда өзінің кішіпейілдігі соншалық қой енді енді жалпы адамда ар мен тек өте маңызды адамның ары тегі тектілік тектен текті шығады деп айтып отыр ғой жалпы осы тек туралы не айтасыз қаншалықты бағанағы ата бабаларыңыз енді қаншама жұмыс істеп кетті иә болыс болып қаншама халыққа көмектесті солардың бағанағы айтып отырмыз егер бір жамандық істесеңіз мысалы өзіңіз болсын ата бабаңыз өзімізге қайтып келеді деп ал енді бағанағы өздеріңіздің ата бабаларыңыздың істеген жақсылықтары қайтып келіп сондай бір нелер бар ма енді ойлаймын бүгінгі күнге осындай жаңа аман есен өмір сүріп өз елімізге келіп дегендей түгел ата бабамызды қолдау деймін арбағыны сол кісілер енді бір ол кісілер сияқты нәтижеміз жоқ қарапайым халықтың бір мүшесі болдық соған да ризамыз шешеміз қасымызда бала шағамыз қасымызда ол кісілер енді атамыз құрбанғажы ғой құрбанғажы деп айтады қажыға үш рет барған кісі жаңағы құнанбай
atamız var, bəri dost bolğan ekin. Endi de o kişilerdi kaysaq endi bir uzaq jırdı isi. Biz ton kitap jatır, ya. Sol kişilerin arqası deysi o negizi. Sol kişilerin arqası arvaqtarının qoldawı deydi qoy bilaşıp qanda, ya. Jaqsı, rahmet. Mäke. Endi bugünkü taqırımız osı qiyinçılıqqa baylanıstı bolğan oğan. Aytqım keled. Barşa osı estip oturğan Tenşe arnasının jayağı Damu Talks arnasının jayağı turaqtı oqırmandarına qiyinçılıqtı mümkündigin dep biliñizder. Basqa kişilerin qiyinçılığın bilim retinde qabıldap, eger de şınğa şığam, biikti bağındıram, alğa koyğan maqsatımdı mindetti türde orındayım desengizder, qiyinçılıqtan qorqpañızdar. Qiyinçılıqtı ömür boyu jeñek bärimiz. Evet, rahmet. Bäke. Sen rahmet mына bağdarlama подкастыңызга чакырган, каналыңызга көп жазылман тилейм. Энди өздериңиздей бауырлар менен замандаш болуу биз үчүн үлкен бакыт. Сонтан мына сәттин өзүндө де бир бакыт күйүм кешип отурам. А мына жаштарга келетин болсак, негизи 20 жаштарда болгон кезде осы бир убакыт келет, сол кезде жаштарга эмне айтасың деп сурактар болот деп сол кезден ойлона баштагам. Мен шынын айтсам, мына жаштарга көп акыл берген унатпайм. Өткөне биздин мына буунунун бир эрекчелиги биздин ага буун биздин буунумузду өтө катты сынап өтүп келе жатыр. Биздин жаштарыбыз дурус эмес, анау-мынау деп бизге катышты. Мен сол кезде өзүмө сөз беретим да, осындай сурактар койгон кезде мен мындай моделди боюма сиңирмейм деп. Биздин азыркы мына жаштарыбыз 20-дагылар болсун, 20-да биздин изимизди кууп жүргөн замандаштарыбыз барлыгы шетинен керемет. Сондан бул жерде акыл айтып, нетип отургум келмейт. Эң бастысы жараткан жар болуп, жаштарыбызга туура жолдон тайдырмай, элибиздин амандыгы, элибиздин бүтүндүгү үчүн сана, иман, сабыр берсин деп тилегим келет. Башка булай көсөлөп сөйлөм кеп турган жок шынымды айтсам. Рахмет, керемет жалпы кедеңизге басып алган намыссыз эркек жумушун айткызып İstediği deyken sözün özü keremet. Alındağı interviuda bu halka suday sınıf balday batıp etti. Kançama körülmeni boldı. Negiz osu sözün özü bir lükün bir kenges yaktı. Bize halkımızda, yerlerimizde, osunda erkeklerimizin barlığı namıstı olsun deyip tilemiz. Jalpı barlıklarınızga rahmet. Jalpı bugün öte jaksı әңгімелер boldı. Biz uzakka söz balda osulay şeştik. Eger de osu konaqtarmen, osu әңгімені жалғастыр деп ойласаңыздар, осы YouTube арнасының төменде пікір қалдыруыңызға әбден болады. Біз міндетті түрде жалғастыратын боламыз. Барлықтарыңызға, уақыт бөлгендеріңізге, сіздерге көп рахмет, алғысымыз шексіз. Көп рахмет. Сіздерге рахмет.